армысыздар, құрметті көрермен, бас ақпараттық арнаның тікелей эфирінде бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтары студияда Динара Кунафина алдымен аңдатпа. Жол азабын жүрген білер, Атырауда төрт ауылға апаратын жалғыз жол жөнделмей жатыр. Тиісті деңгейде жүргізілмеген тергеу. Петропавлда тілшілерді сауда үйінен сүйреп шығарғандарға қатысты қылмыстық іс қайта ашылды. 30 жылдағы өзгеріс. Қостанайда асыл тұқымды ірі қараға деген сұраныс еселе артты. Елімізде қауіпсіз ел ұлттық жобасы әзірленіп жатыр. Олар шетелден қару-жарақ пен техника сатып алуға ғана емес, отандық үлгілерін дайындауға, инфрақұрылымды жетілдіруге және әскерді цифрландыруға бағытталған. Бұл туралы қорғаныс министрі Мұрат Бектанов қарулы күштердің жоғарғы бас қолбасшысы Қасым-Жомарт Тоқаевқа баяндады. Қабылдауда армияны техникалық тұрғыдан қайта жарақтандыру мәселесі қаралды. Министрдің айтуынша, ұлттық жобаның негізгі мақсаты азаматтар мен мемлекеттің қауіпсіздігін қамтамасыз. Сонымен қатар президенттің Қазақстан халқына арналған жолдауын іске асыру жөніндегі жалпыұлттық жоспар талқыланды. Әскери доктринаны қайта қарауға және экономиканың нақты секторындағы сұранысқа ие мамандықтарда мерзімді қызметтегі сарбаздардың меңгеруіне қатысты мәселе де басты назарда болды. Елімізде жыл басынан бері 15 қаржы пирамидасының қызметі тоқтатылды. Қаржылық мониторинг агенттігі зардап шеккендерге 2,3 миллиард теңге қайтарып берді. Сондай-ақ еліміздегі көлеңкелі экономикаға қарсы күрес те қарқын алған. Қазірде сотқа дейінгі тергеп тексеру барысында 490 іс қозғалды. Оның 28-і ұйымдасқан қылмыстық топ құру деректері бойынша жүргізіліп жатыр. Бүгін мемлекет басшысымен кездескен қаржылық мониторинг агенттігінің төрағасы Жанат Элиманов президентке қаржы пирамидаларын жабу жөнінде жүктелген тапсырманың іске асырылу барысын жеткізді. Қасым-Жомарт Тоқаев агенттік басшысына құқық қорғау және басқа да мүдделі органдармен бірлесе отырып, аталған бағыттағы жұмыстарды жандандыруды тапсырды. Мемлекет басшысы азаматтарды қаржы пирамидаларына тартуға жол бермеу үшін шаралар кешенін қабылдау керектігін айтты. Батыс Қазақстан облысында қаржы пирамидасын құрғандар 400-ден аса адамды тақырға отырғызған. Қаржылық мониторинг агенттігінің сол өңірдегі аумақтық департаментінің қызметкерлері екі ұйымдастырушыны ұстады. Олары WhatsApp әлеуметтік желісінде ортақ чат ашып, салымшыларға салған ақшасын 100% өсіммен қайтарып береміз деп уәде еткен. Қаражатты олар қолма-қол және банк картасына аудару арқылы да алып отырған. Тергеу барысында бір салымшы пайданы басқа салымшылардың есебінен қаржысынан берілгені анықталды. Ұйымдастырушылар кәсіпкерлік қызметпен айналыспаған. Лидер Алтын Тұмар және Великое будущее қаржы пирамидасының жалпы 435 адам салымшы ретінде қатысқан. Оның жалпы құны 63 миллион теңге құраған. Қазіргі күнде ұйымдастырушылар Орал қаласының сотының үкімімен 5 жылға бас бостандығынан айырылған. Қазақстандық мектептер қауіпсіздік тексерісінен өтеді. Білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов осындай тапсырма берді. Олы елордалық 28-ші мектеп гимназиясына антиваксерлердің енуіне байланысты болған оқиғадан кейін осындай шешім қабылдады. Еске сала кетейін, бұған дейін желіде балаларға ата-анасының келісімінсіз екпе салынды деген видео тараған. Елордалық білім басқармасының баспасөз қызметі балаларды вакциналау туралы ақпаратты жоққа шығарды. Кейін антиваксер Айна Бакеева жалған ақпарат үшін 10 күнге қамау алынды. Министр жағдай туралы да түсінік берді. Оның айтуынша, мектепте ішкі тәртіп ережелері бұзылған. Олы білім беру мекемесі дер кезінде жауап бермегенін және алгоритм бойынша шаралар қабылдамағанын атап өтті. Олған жағдай мектептердегі қауіпсіздік мәселесі толық шешілмегенін көрсетеді. Сондықтан қарашаның 2-ші жартысында бүкіл ел бойынша қосымша тексеру жүргізіледі. Петропавлда арнамыздың түсіру тобына күш көрсетіп, сауда үйінен сүйреп шығарған күзетшілерге қатысты қозғалған қылмыстық іс тоқтатылды. Полицейлер мұнда қылмыс құрамын анықтай алмаған. Мәселенің ақ-қарасын анықтауды талап еткен бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері бүгін аталған орталыққа жиналды. Петропавлда
Петропавлдағы ірі сауда ойын-сауық орталығының күзетшілері мен журналистер арасындағы келеңсіз жайт 3 ай бұрын болды. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерін сыртқа сүйреп шығарғандарға қатысты сотқа дейінгі тергеу жүргізілді. Бірақ полицейлер күні кеше істің жабылғанын мәлімдеді. Уголовное дело было прекращено за отсутствие состава уголовного правонарушения. Іс қылмыс құрамының болмауына байланысты тоқтатылды. Анықталғаны сіздер қызметтік куәліктеріңізді көрсетпегенсіздер. Онымен қоса ашық бағдарламасынан өтпеген екенсіздер. Бізге оны дәлелдеу қиынға соқты. Ал телеоператор Төлеген Иманов сауда үйінің қызметкерлері журналистердің заңды кәсіби қызметіне кедергі келтірді деп санайды. Сәйкесінше сезіктілер қылмыстық кодекстің 158-ші бабы бойынша жауапқа тартылуы тиіс еді. Құзырлы орган өкілдері бұл іске ат үсті қараған. Наши корреспонденты, которые тоже... Ол кезде әріптестерім статустарын көру үшін бұл жүйеден өз еріктерімен өтті. Бірақ күзетшілердің ешқайсысы бізден оны талап еткен жоқ. Полиция қызметкерлерін біздің камераға түсірілген жазбаларды көруді сұрадық. Нәтижесінде істі қайтадан ашатындары жайлы қаулы шығарып отыр. Тергеу тиісті деңгейде жүргізілмеген. Арқалағаны алтын жегені жантақ журналистер бүгін дәл осы сауда үйіне жиналды. Себебі қоғамдық орында тілшілердің жұмысына шектеу қойылған. Темекі шегуге, алкоголь ішуге, тамақпен ішке кіруге, велосипед және де итті ішке кіргізуге рұқсат жоқ. Мұнымен қоса, соңғысын аңғарсаңыздар журналистердің ішке кіруіне де тыйым салынған. Нақ осы соңғы жапсырманың қаншалықты заңды екенін білу мақсатында мұнда полиция қызметкерлерін шақыртқан едік. Тәртіп сақшылары келіп, ешқандай шара қолдан алмай кетіп қалды. Дегенмен заңгерлер бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері аудио бейне түсірілім жүргізуіне ешбір заңда қатаң тыйым салынбағанын айтады. Данные таблички. Бұл белгілерді меншігесі өзінің қауіпсіздігі үшін жапсырып қойған. Бірақ ол тұтынушылар мен журналистердің құқығын бұзып тұр. Тілшілер дер кезінде ақпарат алып, оны объективті түрде беруге құқылы. Халыққа жаңалықты бірінші болып жеткізетін мамандық иелері уақыт өткен сайын жапа шегетіндер саны артып барады деген пікірде. Мәдениетінің төбесі құлап, сонда түсірілімге барған кезде күзетші кәдімгідей жанжал шығарып, камераны тартқылап, операторды күшпен қуып шықпақшы болып, және өзінікі қате екен білмей, құқық қорғау органдарын, яғни полиция қызметкерлерін шақырып, журналистердің үстінен арызданған болатын. Қазақстанда бұқаралық ақпарат құралдары туралы заң бар. Ол заңда бекітілген журналистің жұмысы, құқықтары, ақпарат алу тәртібі. Бірақ өкінішке қарай, ол заң тиісті деңгейде жұмыс істеп жатқан жоқ. Қалай болса да жаңалықтың жарысы журналистермен жаға жыртысу заң тұрғысынан да, адамшылық тұрғыдан да жөн емес. Сондықтан бақ өкілдері құқығымыз заңмен қорғалса дейді. Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, Петропавл, Хабар 24. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің өкілдері Facebook желісінің кері байланысын қолданып, заңға қайшы мәліметті бұғаттау тәсілімен керді. Әлеуметтік желі маманы өткізген тиісті жаттығы өткен аптада ұйымдастырылған. Осы орайда контент туралы хабарландыру жүйесіне қол жеткізгені жайлы құзырлы ведомство кеше ресми мәлімдеме жариялаған еді. Ал жуырда атауын Meta-ға ауыстырған Facebook желісінің өкілі Бен МакКонаге Рейтерге берген сұхбатында бұл мәлімдемені теріске шығарды. Алайда ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің мәліметі бойынша МакКонагидің бұл сөзі бұрмаланған. Біріншіден, өзара уағдаластық МакКонаги басқаратын тынық мұхит аймағындағы бөлімшемен емес, Орталық Азия, Қытай, Монголия аумағындағы бөлімшемен жасалған. Екіншіден, Қазақстан Орталық Азияда контент туралы хабарландыру жүйесіне қол жеткізген алғашқы мемлекет. Міне, осы тұрғыдан уағдаластық эксклюзивті саналады. Ақпарат комитетінің төрағасы түсіндіргенде, жеке тұлғаға қатысты мәліметке қол сұғылмайды. Бұғатталатын ақпардың өзі жіті тексерістен өтеді. Бірлескен канал бар. Бірлескен топ бар. Сол бірлескен топқа біз мемлекеттік уәкілетті орган ретінде заңға сәйкес, заңға қайшы келетін материалды жүктейміз осы топқа. Осы топтың ішінде Facebook-тың арнайы мамандар отырады. Осы біз жүктеген ақпаратты олар тексеріп, егер де осы Facebook-тың немесе біздің заңнамаға қайшы келетін болса, онда бұл ақпаратты бұғаттайды.
Еске сала кетсек, бұған дейін балаларды қорғау мәселесіне қатысты заң жобасы мәжілістің қарауына жіберілген еді. Онда әлеуметтік желідегі зорлық-зомбылық пен әлімжеттікке қатысты ақпарды бұғаттау үшін шетелдік желілермен байланыста болатын уәкілдіктер ашу туралы бастама көтерілген. Жалықтарымыз жалғастырайық. Қарағанды облысының Ботағара кентінде салынып жатқан дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысы кестеден кешігіп жатыр. Оған екі себеп бар дейді жауапты мамандар. Жұмысшылардың көбі COVID жұқтырып алған, екіншіден құрылыс материалдары қымбаттап кеткен. Соған қарамастан әкімдік өкілдері жылы соңына дейін құрылысты толық аяқтаймыз деп уәде беріп отыр. Оған қазынадан қосымша қаржы бөлінбеген. Мердігерлер нысанда қызу құрылыс жүріп жатыр дегенмен түсірілім барысында бірде бір жұмысшы көзге түспеді. Айта кетейік, 320 адамға арналған спорт кешені ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша салынып жатыр. Екі жылға жоспарланған жоба құны 500 миллион теңге. Келешекте мұнда волейбол, футбол, баскетбол алаңдары және күрес жаттығу залдары да болады. Көп жұмыскерлер өкінішке орай ауырып қалған болатын. Екіншіден ол құрылыс жабдықтары, құрылыс материалы қымбаттануына байланысты, бірақ та қазіргі таңда бүкіл сұрақтар шешілген болатын, жұмыс барысы күшейтілді, қазіргі таңда негізгі жұмыстар аяқталды, кірпіш қалау қалды, штукатурка дейміз қалды, электромонтажный жұмыстар қалды, жұмыс күшейтілді, биылғы жылы осы объектіні бітуге жоспарланды. Маңғыстау облысында көлік газының литрі 80 теңгеден сатыла бастады. Соңғы 3 айда баға 65-70 теңгеден аспаған еді. Жауаптылар бұл өзгерісті қарашада сұйытылған отын сатылымының 70% электронды сауда алаңдарына көшуімен түсіндіреді. Ал 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап 100%-ке жеткізу жоспарланған. Бұл келешек бағаның күрт өзгеруін болдырмайды деген сенім бар. Әрі сатудан түскен қаражат жарты ғасыр күрделі жөндеу көрмеген зауытты қалпына келтіруге жұмсалады. Қазір кәсіпкерлер жаңа өзендегі зауыттан автогаздың литрін 65 теңгеден, тоннасын 112 мың теңгеден сатып алып жатыр. Кәсіпорын айына 14 500 тонна өнім шығарады. Қосымша 3,5 мың тонна газ Атыраудан тұрақты түрде тасымалданып отыр. Электрондық сауда ашықтықты қамтамасыз ету мақсатында өткізіліп отыр. Сатып алушылар сұранысқа байланысты өздері қойып, сол бағамен ұтып алатын болады. Төмен болса, бізге сатылмайды ол. Ол сатылмаған жағдайда бізде дефицит болады. Баға тағы да одан шарықтап кетеді. Сондықтан аукционға жіберіліп отыр. Өңірімізде 164 мыңға жуық автокөлік тіркелген. Соның ішінде жаңа сұйытылған мұнай газымен пайдаланатын көліктердің саны 90%-ды құрайды. Петропавлда жылу электр орталығында 3 қазандық істен шығып, жарты облыс жарықсыз қалды. Ірі апаттан облыс орталығы мен 7 ауданның тұрғындары қуат көзден ажыратылған. Кәсіпорынның баспасөз қызметі хабарлағандай, жөндеу жұмыстары тәулік бойы жүргізіп жатыр. Олардың айтуынша қондырғылар кешкі 10-ға дейін қалпына келтіріледі. Осыған байланысты әлеуметтік нысандар, мемлекеттік мекемелер мен өндіріс ошақтары жұмыс уақытын шектеуге мәжбүр болды. С 10:30 буквально было отключение света. Жарық 10:30-да сөнді. Апаттық қызмет мамандары қуат көзі қаланың бірнеше ауданында жоқ деді. Дегенмен жұмыс тоқтаған жоқ. Келушілер өтінішін онлайн түрде бере алады. Бірақ құжаттар кейін дайын болады. Атырау облысы Құрманғазы ауданында 4 ауылға апаратын жалғыз жол жөнделмей жатыр. Соның салдарынан Ақкөл, Ғизат Әліпов, Жыланды, Қиғаш елді мекендерінің тұрғындары жол азабын күнде тартады. Халық жергілікті биліктің жылдағы уәдесіне сенуден қалған. 600-ге жуық тұрғыны бар Ғизат Әліпов ауылы аудан орталығынан 60 шақырым жерде орналасқан. 4 ауылдың арасындағы жалғыз жол ұзақ жылдан бері жөндеу көрмеген. Жаңбыр жауса қатынау тіпті қиындайды. 95-тен бері салынады деген жол әлі салынған жоқ. Жаңбыр күндері өте қиын. Өте қиын. Қатынас тоқтайды. Қатынас тоқтайды. Жүре алмаймыз. Балшық болады. Былтырғы жобаға сай 43 шақырымға асфальт төселуі керек еді. Бірақ 4 миллиард 200 миллионға бағаланған жұмыс басталмай жатып тоқтап қалды. Оған жобадағы кемшіліктер себеп болған көрінеді. Әзірге 400 миллион теңге жолды тегістеуге ғана жұмсалыпты.
Жобада бір кейбір кеткен кемшіліктер бойынша жұмыстар жасалватыр. Сол шешілгеннен кейін қайта жұмыстар жанданатын болады ол жерде. Сметада дағар алмай алған мәселелер болды ол жерде. Жобаны жасаған Атырау облысы шаруашылық басқармасы соларға хат жолдадық. Ғизат Әліпов ауылының тұрғындары ұялы байланыстың нашарлығынан да қиындық көріп отыр. Балалар қашықтан оқу кезінде әбден қиналған. Толғандыратын мәселе ауылда жаңағы интернет желісінің нашарлығы. Бұл енді жаңағы ауылдың тұрғындары мен аудан басшылары мен бұл жерге жиналыстың бәрінде де айтылып жүрген, көтеріліп жүрген мәселе. Осы мәселе жөнінде жоғарғы КСЛ орталықтары сол байланыс басшыларының бәріне де шықты. Жергілікті билік жол мәселесін алдағы 2 жылда шешеміз деп отыр. Бірақ құру әдеге тойған тұрғындардың оған сенгісі жоқ. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтенов, Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атырау облысы. Елордада бір күнде 74 жол көлік оқиғасы тіркеліп, бір адам зардап шекті. Оған күн райының қолайсыздығы басты себеп. Осы орайда тәртіп сақшылары жолға шыққан азаматтарды мейлінше сақ болуға шақырады. Синоптиктер табиғаттың тосын мінезі әлі біраз уақыт сақталатынын айтады. Қар арала жаңбыр артты, мұзға айналып жарақат алу жағдайлары жиілеуі мүмкін. Сондықтан мамандар қысқы дөңгелекке ауыспай жүрген көлік жүргізушілеріне тезірек қамдануды ескертеді. Шығыс Қазақстанда жолдарды қардан тазарту жұмыстары басталды. Техникалар Өскемен Риддер, Өскемен Алтай Рахман бұлақтары және Өскемен Шиманайха бағыттарына жіберілді. Сол аудандарда жолдарды қар басып, кей тұстары көк тайғаққа айналған. Республикалық маңызы бар 2500 шақырымнан астам трассаларда көлік қозғалысына қолайлы жағдай жасау үшін 10000 текше метрден астам құм, тұз сияқты инертті материалдар төгілді. Ол үшін 156 бірлік техника әзірленіпті. Осылайша қысқа дайындық 84% құрайды. Ауыр көліктердің қатары биыл қарды күреп, әрі құм сеуіп отыратын шет елдік 6 техникамен жаңарды. Дегенмен климаты қатаң, жолдары ұзақ, географиялық орналасуы күрделі аймақ үшін қолда бар техника саны әлі де аздық етеді, дейді мамандар. Жүзелі алты бірлік техника жеткіліксіз әрине. Оған қоса мердігер компания Қазақавтожол тағда 38 бірлік техника осы аудандарда орналасқан шаруашылықтардан жеке кәсіпкерлерден жалға алып сол техникаға жалдайды көмекке. Автомобиль жолдар комитеті бекіткен нормативіміз бар. Сол нормативқа сай бізде облыста кем дегенде қысқа тазалау 221 бірлік техника болу керек. Әлем елдерін бір жағынан коронавирус әлекке салса, табиғат тосын мінез танытып, екінші бүйірден қыспақ қалды. Бір елді қалың тұман тұмшаласа, екіншісін бұршақ әбігерге салды. Толығырақ Шартара Байдарынан көріңіздер. Мәскеу әуежайында қолайсыз ауа райына байланысты ұшақтар әуеге көтер алмай қалды. Қалың тұман кесірінен ұшу-қону алаңы көрінбегендіктен бас аяғы 200-ден астам рейс кейінге шегерілді. Күн райының күрт бұзылуына байланысты қалада қауіптің сары деңгейі жарияланды. Осыған байланысты полицейлер тұрғындарды көлік тізгініне отырудан уақытша бас тартуға шақырды. Ал жаяу жүргіншілерге ашық, жарқын түсті киім киюге кеңес берді. Табиғаттың тосын мінезі таңға дейін жалғасты. Түс ауа тұман сейіліп жол көріне бастады. Экологтардың айтуынша, бұл жағдайға ауаның тым ластануы мен автокөліктерден шыққан газ себеп болған. Боливияның тарихи қаласындағы тұрғындарды бұршақ дүрліктірді. Аймақта ауа температурасы күрт төмендеген. Соның салдарынан жауған бұршақ бір мезетте үлкен мұз кесектерін айналып шыға келген. Осыған байланысты автокөліктер қозғала алмай орында қалып қойған. Десе де көп ұзамай бұршақ ери бастады. Бірақ соның өзде жергілікті жұртты әбден әбігерге салды. Көшеде мұз суы көлкіп, тұрғындар тізеден су кешті. Шаруалар болса, күн райының қолайсыздығынан бүкіл егінен айырылып қалғанын айтады. Ал ақыштың орталық бөлігінде халықты қармен таңғалдыру қиын. Канзас пен Миннесота штаттарында алғашқы қар түсіп қойған. Қыс тақағанда мұндағы биліктің қайналатыны бірақ нәрсе. Ол қар тазалаушы көліктерді тізгіндейтін жүргізушілердің жетіспеушілігі. Акуэзе телеарнасының хабарлауынша, бұл ұлттық деңгейдегі дағдарыс қайналуы мүмкін. Себебі соның кесірінен осы қыста көп жолдар дер кезінде тазаланбай қалуы ықтимал.
Өз кезегінде ұшқыштар мен бортсеріктер тапшылығы Америкада қазірдің өзінде қиындық тудырып жатыр. Бұл проблеманың кесірінен American Airlines компаниясы 400-ден астам рейсті кейінге шегеруге мәжбүр болды. Осымен 4-ші күн қатарынан аталған мекеме қызметінде кәдімгідей іркіліс байқалады. Бұл бірінші кезекте қолайсыз ауа райынан туған мәселе дейді әуе компаниясының өкілдері. Десе де былтыр American Airlines өзге әуе тасымалдаушылары секілді індетке байланысты мыңдаған қызметкерін жұмыстан босатқан болатын. Шымкентте заманауи құралдармен жабдықталған көз аурулары клиникасы ашылды. Мұнда ем-дом шараларынан бөлек 22 түрлі күрделі операция жасалады. Енді мегаполис тұрғындары Нұр-Султан мен Алматы асып ем іздемейтін болды. Білікті дәрігерлердің басын біріктірген орталықтың тынысымен әріптесім танысып қайтты. Көз клиникасы лазерлеумен консультативті диагностикалық бөлімнен тұрады. Тәуліктік және күндізгі стационарды қоса есептегенде, мұнда науқастар үшін 40-қа жуық төсек орын бар. Жасы 70-ке таяған Әбдісадық Жайлауфта осы орталықты таңдады. Тексеріліп, маманнан кеңес алған қарияға көз операциясы жасалатын болды. Мен таңғалғаным, жаңа көз тексеріп көріп отыр бәрін. Ондай аппаратты мысалы мен көрген емеспін. Біздің Қазақстанда да бірінші рет көріп отырмын осы жерде. Значит, ол кісілер бәрі өзі маманды. Операцияны өте тез жасайды, таза. Клиникада қарашықтың торын қалпына келтіру, лазермен күшейту, диагностика, кеңес берумен қатар 22 түрлі операция жасалады. Оның ішінде сусамыр дертінің әсерінен көзде болатын түрлі асқынуларды емдеп, көздің сезімтал ішкі қабығының қыртыстануы секілді ауруларды қарайды. Сондай ақ шымкенттік офтальмологтар витрероретиналды хирургия әдісінде алғаш рет қолданғалы отыр. Витрероретинальды хирургия деген пайда болды Шымкентте. Бұл витрероретинальды хирургия бұл ең қиын көз ауруларының отасы болып саналады. Одан кейін қан диабетінің кезінде көздің ішіне қан құйылады. Сол қан құюды біз оған ота жасап қанды алып тастаймыз. Ондай мүмкіндік алын болмаған, оны дамытып қазір бұл операцияларын бәрін жасаймыз қазір. Клиникада жоғары білімді 21 дәрігер жұмыс істейді. Енді олардың қатысуымен көз ауруына шалдыққан науқастар мен зағиптарға жылына 4000-нан астам операция жасалмақ. Шымкенттен Нұрсұлтан Мұхамеджан, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24. Өзге де тақырыптарға тоқталсақ, Павлодар облысында қысқы аңшылық маусымы ашылды. Қараша, желтоқсан мен ақпан айларында қоян, қарсақ, сібір елігі, түлкі, борсық пен қабан атуға рұқсат етеді. Аңды арнайы бекітілген 29 шаруашылықтың аумағында ғана аулауға болады. Ал Ақтоғай, Баянауыл, Павлодар аудандары мен Екібастұз, Ақсу қалаларының ауылдық округтерінде орналасқан 9 шаруашылықтың жерінде аңшылық құруға тыйым салынған. Сондай ақ Баянауыл ұлттық табиғи паркі, Ертіс орманы мемлекеттік резерваты мен Ертіс өзенінің жайылымында аң атуға болмайды. Охота запрещена без удостоверения охотника. Аңшы куәлігімен қару ұстауға рұқсат құжат болмаса, аңға шығуға рұқсат етілмейді. Сонымен қатар, аңшылық нысанының арнайы рұқсаты керек. Құстармен аңғалуға да рұқсат қажет. Бұл ережелер бұзылса, 10 айлық есептік көрсеткіш көлеміне дейін айыппұл салынады. Шығыста табиғатты қорғау полицейлері екі апта ішінде заңсыз аң және балық аулауға қатысты 300-ге жуық дерек анықтаған. Басым бөлігі балықты заңсыз аулағандар. Браконьерлері Зайсан көліндегі тыйым салынған аумақтар мен бұқтырма су қоймасына құмар. Биыл осы заңсыз балық аулау бойынша 9 қылмыстық іс қозғалды. Табиғатты қорғау инспекторларының айтуынша, көк айдынға заңсыз шығатындар мықты техникамен жабдықталған. Жыл басынан бері үздіксіз рейд жүргізіліп, 7 тоннадан астам балық, 1,5 мың тыйым салынған аулау құралдар тәркіленді. Браконьерлер табиғатқа 15 миллион теңгеге жуық залал келтірген. Бірлескен рейдтік шара барысында 100-ден астам синтетикалық моножіптен жасалынған заңсыз қорылған аула тәркіленді. Және осы аулардан 200 килограммнан астам әртүрлі балықтың түрлері алынып, қазіргі кезде сот орындарына тиісті шара қабылдау үшін дайындалуда.
Осы шығыс өңіріне биылғы маусымда 160 мыңнан астам турист келген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2 есе көп. Өңірде негізден 3 туристік бағыт бар. Қатонқарағай, Бұқтырма және Алакөл. Облыстық туризм басқармасының мәліметінше, Алакөлдің шығыс жағалауындағы демалыс нысандары толық жұмыс істеген. Туристердің басым бөлігі өз еліміздің азаматтары. Пандемияға дейін жаз маусымында 500 000-ға жуық турист келетін еді. Соңғы 2 жылда бұл сала айтарлықтай тұралады. Тек ашық жүйесінің енгізіліп, кейбір талаптары жеңілдегеннен кейін ғана жағдай жақсарып келеді. Өскемен мен Үржар ауданындағы әуежай жөндеуге жабылған кезде алыстан келетін туристердің саны қысқарған. Былтыр Алакөлде 50 мыңға жуық адам жаңағы официальный статистика бойынша өтті, бірақ біз өзіміз мониторинг жасап отырғанын негізінде көріп отырмыз, одан да көп болған. Енді биылғы жылы екесе облыс бойынша, ал енді Алакөл бойынша 2,5 есе көбейет деген алдын ала мониторингтің қорытындысы бар. Дубайда дүниежүзілік экспо көрмесі басталған бір айдың ішінде Қазақстанның ұлттық павильонын 207 мың адам тамашылапты. Ақыл ойды ұштастыру, болашақты қалыптастыру деген тақырыппен өтіп жатқан жиынға әлемнің 190-нан астам мемлекеті қатысып жатыр. Біріккен Араб әмірліктерінен Дархан Абдуахит әңгімелейді. Экспоның орталығында серуендеп жүрсеңіз, Қазақстанның павильонын жазбай танисыз. Бұл маңдағы негізгі павильондардың ішінен Қазақстанның Ақшаңқан павильоны жарқырап бірден көзге көрінеді. Екіншіден, алыстан сыңсып жеткен Қазақтың әнімен күйі еріксіз елтет, еріксіз осы жерге жетелеп алып келеді. Экспо көрмесі үш аумаққа бөлінген, соның бірі мүмкіндіктер деп аталатын кластерде Қазақстанның павильоны орналасқан. Ұлттық павильонмен қоңсылас Біріккен Араб Әмірліктерінің, АҚШ, Жапония, Қытай мен Италия секілді біраз елдің ғимараттары жайғасыпты. Біздің павильонның табалдырығын аттағандағы алғашқы әсер жұпар иіс. Даланың иісі, жусанның иісі, даланың иісінен бөлек ұлы даланың көрік саналатын қызғалдақты да. Қызғалдақтан басқа, ұлы даланың дәміне айналған алманы да осы жерден көруге болады. Ұлттық павильонның іші заманауи технологиялармен толық жабдықталған. Vision Machine инсталляциясында ауыл шаруашылығы, қоршаған ортаны қорғау, аэроғарыш өнеркәсібі секілді салалардағы Қазақстанның әлеуеті көрсетіледі. Бұдан бөлек бұл жерде ұлы даланың бай тарихымен, мәдениетімен, дәстүрімен бір мезетте танысуға болады. Меймандардың көбі алтын адам экспозициясына көп аялдайды. Қазақстанның табиғи ресурстары да көпшілік үшін қызық. Сирек кездесетін минералдардың үлгілері осында қойылған. Біз Қазақстанның тарихы, мәдениеті, жер байлығы және де табиғаты жөнінде ақпарат береміз. Бұдан басқа, мысалы, Қазақстанның әлемге деген Казвак вакцинасын бұл павильондарда көрсетіп жатырмыз. Адам мен жасанды интеллекттің үйлесімділігі, мұны Қазақстан павильонындағы тұтас бағдарламаның өзегі десек болады. Меймандардың көбі осы шоуды тамашалау үшін келеді. Мы хотели показать будущее. Адамзат технологиямен бірге болатын болса, болашағымыз жарқын. Біз шоуда осыны көрсеткіміз келді. Экспоға 190-нан астам мемлекет қатысып жатыр. Біріккен Араб Әмірліктері 7 миллиард доллар қаражат жұмсап ұйымдастырған көрмені 25 миллионға жуық адам тамашалайды деген болжам бар. Ал Қазақстан павильонын бір күннің ішінде 7-8 мың адам аралап шығады. Демалыс күндері мұнда келушілердің саны бұдан да көп. Мен бүгін тарихи мұра мен жасанды интеллекттің үйлесімділігін көрдім. Басқа павильондарда мұндай шоу жоқ. Қазақстан павильоны үздіктердің қатарында. Достарыма барып көріңдер деп кеңес беретін боламын. Павильонның іші де сырты да әдемі, инновация көп. Кіргеннен бастап шыққанға дейін біраз дүниені тамашаладым. Алдағы уақытта Қазақстан павильонында бірнеше іс-шара ұйымдастырылады. Елдің ұлттық күні өтеді, тәуелсіздік күніне Наурыз мейрамына орайластырылып концерттер қойылады. 600 футбол алаңын елестетіңіз, көрме міне осынша аумақты алып жатыр. Аумағымен де, ақылды технологиясымен де таң қалдыратын
Экспо 2020 көрмесін болашақтың ажары деп сипаттасақ артық емес. Әлемдегі үздік идеялар талқыланып, әлемдегі озық технологиялар осы жерде көрсетіліп жатыр. Экспоның біреуін өзінде өткізген Қазақстанның қайғырынан қарасақта Дубай көрмесіндегі орны бөлек. Дархан Абдуахит, Еділ Ермекбаев және Айдос Ентебеков. Хабар 24. Біріккен Араб Әмірліктерінен. Қостанай облысында асыл тұқымды әулиегөл сиыры көбейіп келеді. Бұл етті тұқымның пайда болғанына биыл 30 жыл болды. Қазір жан-жақтан сұраныс та өсіпті. Әулиегөл тұқымын алу үшін шаруалар бір жыл бұрын кезекке тұрады екен. Москолев ауылындағы шаруашылықтың тыныс-тірлігі туралы тілшіміз айтып берсін. 30 жыл бұрын әулиекөл тұқымы пайда болғанда мал саны 12 мыңнан асатын. Кейін тоқырау кезеңінде бұл көрсеткіш 10 есеге құлдырап кетті. Қазір түліктің саны 2700-ге көбейді. Аталған етті ірі қара Қазақтың ақбас сиырын ағылшының Абердин Ангус және француздардың Шароле тұқымдарымен будандастыру нәтижесінде алынған. Ғалымдармен тығыз жұмыс жасаймыз. Селекциялық жұмыс жүргізіп жатырмыз. Енді біздің мақсатымыз өсіру, енді әлде де санын көбейту. Бұқалар 1 тонна, ал аналық бас 500-550 келіге дейін тірі салмақ береді. Өнімділігі өте жоғары, төлдеуі жеңіл мал, көп шығынға ұшырамай тез көбейеді. Қыстыгүні шөбін, сенажын, сосын дроблёнкасын, шөбін, сосын глубоко посылкадан не салом төсеп қоямыз. Базға ешқандай мал қамалмайды, өздері шығып кіріп жүре береді. Базың ішінде. Сосын сырттан неке шөп шашылады, жем беріледі. Аудан мен аттас асыл тұқымды малмен 8 шаруашылық табысты айналысады. Оларда 9 мыңдай бұқа мен сиыр бар. Қалған бір бөлігі саудаға жіберіледі. Каждый год растет племенная продажа. Асыл тұқымды мал саудасы жылма-жыл ұлғайып келеді. Шамамен 1500 бас сатылады. Басқа облыстардан келіп алатындар бар. Соңғы жылдары оңтүстік жақтан сұраныс жоғарылады. Ең көп асыл тұқымды мал Москалев ауылында өсіріледі. Бағасы алтынға пара-пар болатын зеңгі баба тұқымын сатып алу үшін фермерлер бір жыл бұрын кезекке тұрады екен. Қазақстан өңірлерінен келіп алып жатыр. Сұраныс бар. Енді сұраныс болғасын, сол жақсы болғасын алып жатыр деп ойлаймын. Апарған жерлерінде дұрыс өспесе, өнім бермесе, оны алмас еді. Сондықтан біздің солтүстіктің суығына, оңтүстіктің ыстығына төзімді. Асыл тұқымды мал зауытының қазіргі міндеті ұзақ жылдар бойы қол жеткізген тұқымның сапасын жоғалтпай, санын екі есе арттыру. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24. Теміртас Жүсіпов пен Махмуд Сабырхан бокстан әлем чемпионатының жартылай финалына шықты. Дәл осы сағаттарда Сербия астанасы Белград қаласында ширек финалдық сайыстар өтіп жатыр. Токиодағы сәтсіздіктен кейін біздің құрама дүние жүзілік біріншілікке тыңғылықты дайындалыпты. 12 салмақтың 10-ында жерлестеріміз ширек финалға дейін жетті. Ең жеңіл салмақтағы Теміртас Жүсіпов өзбекстандық қарсыласынан айласын асырып, кем дегенде қола медальға қол созды. 54 келідегі Махмуд Сабырхан да жартылай финалға жолдама алды. Ол бразилиялық боксшының осалтысын тапты. Теміртас пен Махмудтың жеңісті жолын 60 келідегі Саматәлі Төлтаев жалғастыра алмады. Француз Софиян Умиямен қолғапты үстірген Төлтаев ұпай санымен ұтылды. Енді Абылайхан Жүсіпов пен Нұрған Атырайыс жартылай финалдық жолдамаға таласады. Әріптестеріміз дайындаған жаңалықтар легі әзірге осындай. Келесі эфирде кездескенше арнамыз ұмытылсын.